Шымкенттің экс-әкімі Мұрат Әйтеновтың туған ағасы Марат Әйтенов бұрынғы әйелімен балаларына күш көрсеткені үшін 5 тәулікке қамауға алынды. Қылмыстық істе қозғалған бұл туралы Астана соты хабарлап отыр. Марат Әйтеновтың үш баласы мен әйелін сабап, үйден қуып жатқан мына видеосы күні кеше тараған. Оқиға орнына сот орындаушылары мен келген полицейлерінде бейқамдығы көпшіліктің шамына тиді. Кейін белгілі болғандай отбасылық жанжалда мен де зәбір көрдім деген Әйтеновтердің үлкені бұрынғы жары Дана Әтешеваның үстінен бірден үш бап бойынша шағым түсірген. Өз дәлелдерімен адвокат жалдап сотқа шағымданған ол әлеуметтік желіге отбасылық жанжалдарының бірін салған. Онда келіншектің ұрыс керістен соң экс-күйеуін басынан құмырамен ұрғаны анық көрінеді. Айта кетейік, Марат Әйтенов Самұрық-Қазынаның басқарушы директорларының бірі, Альянс банктің директорлар кеңесінің мүшесі болған. Әйелі Дана Әтешеванымен 9 жылдан бері бір шаңырақ астында тұрыпты. Ал ата-анасының ұрыстарына куә болып, әке озбырлығын көрген балаларға омбудсмен Динара Закиева психологиялық көмек міндетті түрде көрсетілетіндігін мәлімдеді. Мен 12-ші шілдеде хабарлағанымдай Дана Әтешева және оның балаларымен болған фактілер бойынша прокуратураға жүгіндім. Зорлық-зомбылық фактісі бойынша іс-әрекеттер жиынтығын ескере отырып, әкімшілік іс жүргізіліп, қылмыстық іс қозғалды. Барлық болған оқиғаның ең қорқыныштысы балалар бастан кешкен психологиялық жарақат. Әріптестерімен, өңірлік уәкілмен және қала әкімдігімен балаларға психологиялық көмек, аналарға балалар мәселелері бойынша қажетті заңгерлік кеңес беру ұйымдастырылды.